ел жаңалықтары. Түбі бір түркі елінің астанасынан алатын қасиетті Түркістан шаһары бүгінде төрінен қонақ алмайтын қасиетті мекенге айналды. Тарихи орынға былтыр 1 миллионнан астам адам саяхаттап келген. Олардың ішінде шетел азаматтары да бар. Аймақта туризмнің дамуына ең әуелі саяхатшыларға қызмет көрсету сапасының артқаны және қатынас жолының жақсарғаны негіз болып отыр. Айтолсын Түркістанға Қостанайдан келді. Бойжеткен жоғары оқу орнында оқиды. Түркістан шаһары және Яссауи кесенесі жөнінде ертеректе кітаптан оқып білген екен. Демалысын пайдаланып, әдейін саяхаттап келіпті. Бүгін енді соған қарап мен Қожахмет Яссауи кесенесін тамашалауға келдім. Және де осы Түркістан қаласындағы туристік ақпараттық агенттігін арқылы және де осы Түркістан қаласында Қожахмет Яссауи кесенесінен басқа да киелі жерлер бар екенін білдім. Яғни Сауран, Отырар деген сияқты сол жерлерден бар екенін білдім. Және де сол жерлерге барып қайтсам екен деген ниеттемін. Туристік ақпараттық орталық айтолсын секілді Түркістанға саяхаттап келгендерге өңір туралы жан-жақты мағлұмат береді. Әсіресе шетелдік туристер осы орталықтағы веб-портал арқылы аймақта нендей саяхат орны бар, оған қалай жетуге болатынын алдын ала біліп бағамдай алады. Оларға ағылшын, француз, неміс және түрік тілдерін жетік білетін мамандар қызмет көрсетеді. Былтыр орталық қызметіне 35 мың шетелдік жүгінген. Көбінесе бізге келетін туристер Германия, Франция және ақш елдерінен келеді. Осы үш мемлекеттен өте көп турист. Біздің жаңағы мұсылман елінің мәдениетіне, біздің ұлттық тағамдарымызға өте қызығып, сұрап барлығын, қай жерден алсақ болады, қай жерден тамақтансақ болады, соның барлығын сұрап келіп жатады. Түркістанда туризмді дамытудың тұжырымдамасына сай, енді кесене маңындағы 150-ге тарта тұрғын үй өзге жаққа көшірілмек. Одан босаған 12 гектар аумаққа түркі тілдес мемлекеттер өз қаржыларына мәдени орталықтарын салады. Мәселе елестетіңіз, ар жағында 12-3 гектар жер әр түрлі. Мысалы, бізде қанша түркітектес халықтар бар, солардың әр қайсының өзінің орталықтары. Сол жерде қажет келетін жатын орны, кітапханасы, басқасы, қолөнер шеберлері сондай квартал болса, ол деген сөз Түркістанға үлкен жаңағы бізге алған инвестиция. Сондай ақ тарихи орынның төңірегіндегі 42 гектар жерге этносаябақ салу жоспарланып жатыр. Оның аумағында орта ғасырлық кейіптегі шеберхана, шығыс моншасы болады. Туристер ескі қалашықтың орнын бағзы замандағы соқпақтармен жаяу жүріп тамашалай алады. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы.